төртінші тоқсанда мектептерде бала саны жиырма бестен асырмай дәстүрлі форматта оқуға рұқсат берілді бұл туралы мемлекеттік бас санитардың жаңа қаулысында айтылған ал қызыл аймақта орналасқан өңірлерде бұл талап бір мен бесінші сынып оқушыларына халықаралық мектептерде бір мен жетінші сыныпқа қатысты жоғарғы сынып оқушыларына пәндердің жетпіс пайызын штаттық режимде отыз пайызын қашықтан аралас форматта оқуға рұқсат етілмек айта кетейік төртінші тоқсанның сабақтары бірінші сәуірде басталады